Сәлем, әлем. Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Бүгінгі сіздерге көрсетіп жатқан тамаша дендропарк саябағына жақын жерде орналасқан үш деңгейлі үлкен зәулім сарай үйді сатылымға шығарып тұрмыз. Осындай керемет локация, тамаша район, дайын үй, кіріп тұра беретін. Кірген кезде мына жерде гараж бар, мінекей, екі автокөлікке арналған. Бұның цветі, мінекей, гараж үй дайын, толық ремонттары біткен, 8 соттық жерде орналасқан, осындай толық озеленение бәрі жасалған, брусчатка, освещение, осындай керемет көрініс. Үйдің жанынан өтіп цокольный этажға кіруге болады. Мінекей, осындай тамаша үй, екі деңгейлі, жидкий травертинмен қапталған. Мінекей, осындай ауласы өте жоғарғы деңгейде салынған, жоғарғы сападағы үй. Мінекей, 500 шаршы метрді құрайды толық көлемі. Мінекей, қазір үйдің сыртын обзор жасап болған соң, мінекей, үйдің ішіне кеттік. Осындай биік баспалдақпен шығамыз. Ал енді үйдің ішін көреміз, тамашалаймыз. Асықпай жайғасып, экранның алдында көріп, соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий қалдырып отырған әрбір жанға осындай үй бұйырсын дегім келеді. Мінекей, Реал Шымкент сіздерге осындай үйлерді ұсынып жатыр. Кірген кезде мінекей сол жағында осындай тамаша бұл холл бөлмесі. Мінекей, көріп тұрған барлық мүліктердің бәрі осы үйге жарасымды арналып қойылған, бәрі қалады осы бағаның ішінде. Мінекей, тамаша уголок, телевизор, шторы, люстры, мінекей, бәрі өзіне жарасымды обставленный. Қарама-қарсысында мінекей ас бөлмесі. Ас бөлмесінде де мінекей толық жиһаздар қамтамасыз етілген. Мінекей, мынау барлық бытовая техникасы бәрі тұр, дап-дайын үй. Холодильник, телевизор, печи, бәрі. Қазір мінекей зал бөлмесіне кіреміз. Залда то же самое, толық жиһаздар мінекей орнатылған. Бар бөлмеде кондиционер. Бүйтіп мән берсеңіздер, мінекей осындай кілем, шторы, люстры, картинки. Мінекей, не деген аппақ белоснежный үйдің ішінде жүрміз. Мінекей, бәрі өте қымбат жиһаздармен қамтамасыз етілген үй. Мінекей, шторы бәрі тоже керемет жарасымды, люксовое качество, барлық жиһаздардың качествосы мінекей. Ал бұл залдан шыққаннан кейін оң жағында қазақша бөлмесі бар екен. Бұл жерде де толық жиһаздар, мінекей, шкафтар бәрі орнатылған. Мынау бірінші этаждың осындай тамаша санузелі. Бұл жерде де мінекей стиралкасы да дайын. Бұл жерде душевая. Сонымен қатар кеттік екінші этажды тамашалайық. Мінекей, осындай керемет дизайн. Мінекей, сырттан кірген кезде ас бөлме, холл, қазақша бөлме, и мына жақта зал. Ал енді екінші этажға шығамыз. Екінші этаждан осындай тамаша баспалдақ. Мінекей, Баспалдақпен шықсақ, екінші этажда осындай керемет жатын бөлмелер орналасқан. Мынау холл. Холлдан сразу екінші этаждың мына жерінде балкон. Осындай керемет көрініс. Самал мөлтек ауданында, мінекей, тамаша район дендропарка. Мән берсеңіздер, жан жағында бір қарапайым үй жоқ. Осындай керемет районда үш деңгейлі үйдің ішін тамашалап жүрміз. Мінекей, мына екінші этаждың холлы. И жан жағында жатын бөлмелері. Мінекей, мынау бірінші жатын бөлмесі. Әр жатын бөлменің өзінің жеке осындай жиһаздары орнатылған, кондиционер орнатылған. Бұл бірінші жатын бөлмесі. Өзіне жарасымды. Қарама-қарсында қыздарға арналған детская комната. Мінекей, мынау балдарға арналған детская комната. Мінекей, тоже өзінің кроваты бар, шкафтары бар. Мінекей, мына жерде екінші этаждың санузелі. Мінекей, өте жып-жылы, жап-жарық, тамаша үй. Мінекей, ванная комната екінші этаждың. Теплый пол. Үй өте жылы. Бұдан енді оңға қарай мына жерде мастер спальня, хозяйская спальня. Тоже өзінің толық гардероб, спальный гарнитур орнатылған полностью. Осындай дайын кіріп тұра беретін тамаша үй. Бұл уже үшінші жатын бөлмесі. Мына жерде бір шағын ғана комната гардеробная. Вот. Ал мына сол жағында және бір осындай спальня. Барлық жатын бөлмелердің өзінің спальный гарнитурлары орнатылған, әдемі жарасып тұр. Бәрі қалады. Осындай керемет жатын бөлме. Мына есіктерінің бәрі өте жоғарғы сапада жасалынған заказной есіктер. Сонымен қатар, міне, екінші этажда да тамашалап біттік. Мінекей, Самал мөлтек ауданындағы үйдің ішінде жүрміз. Қазір цокольный этажға барамыз. Ал цокольға түссек, мінекей, қазір цокольныйда осындай тамаша. Мына жерде котельная. Цокольныйда котельная комната. Мына жағында осындай үлкен холл, цоколь жилой, жып-жылы. Мына жерде гардеробная. Цокольный этажда орнатылған холлы и және мына жерде кухня. Цокольный этажда кухня и және саунасы бар. Мына жерде тамаша сауна. Жап-жаңа дайын. Әлі іске қосылмаған новая сауна финская. Мына жерде душевая. Керемет качествода салынған санузелі. Тамаша үйді толық мәліметін Реалти Шымкент парақшасынан ала аласыздар.